Осы тақырыпты жалғастыру үшін студиямен тікелей байланысқа Қазақстан фермерлер одағы республикалық қоғамдық бірлестігінің президенті Жигули Дайрабаев шығып, сұрақтарымызға жауап беруге дайын. Кеш жарық, сіз эфирдесіз. Енді бірден сұрақтарға көшсек. Мысалы, жуырда Павлодар және Тараз өңірлерінде малға қасқыр шапты. Малшылардың шығынға батқаны рас. Осындайда олардың үкіметтен қолдау күтіп, қол жаю қаншалықты орынды деп ойлайсыз? Енді бұл жерде былай айтуға болады. Арасында да маңдай терімен мал бағып жүрген фермерлерге бұндай жайттар қиындау. Жалпы бұл тірлікті қазір соңғы уақытта атқарушы билікте жақсы қолға алып жатыр. Олай дейтініміз. Енді мен бүт республика бойынша анализ жасағам жоқ. Жалпы осы бір-екі облыстың жағдайын өте дұрыстау білем. Енді жаңа сіз Павлодар облысын айттыңыз, соны мына Жамбыл облысын айттыңыз. Жамбыл облысында мәселен мынау атқарушы биліктің араласуымен өткендегі болған жағдайдан кейін өткенде 24-25 қаңтарда Талас ауданында бір сондай фермердің малына жаңағы қасқыр тиіп, бір 200 бастайын жаңағы жаралаған. Сол жерде қазір мен мына сол басқарманың басшыларымен сөйлесіп толық ақпаратты алдым. Ол кісілер бүгінгі күнге сол облыс бойынша 268 аңшыны топтастырып, ұйымдастырыпты. Олар әртүрлі жаңа тиісті құжаттарын бәрін түгендіп, мына сертификатына дейін дайындап алған. Оларға атуға, қасқырды атуға рұқсат берген. Соның арқасында соңғы осы бір күннің ішінде олар үш қасқырды аулап атып алған. Ал енді жалпы бұл енді республика бойынша жүргізіліп жатқан шара. Мынау тек қана бір сол Жамбыл облысының өзінде сол 800 басқа дейін рұқсат беріліпті. Оның ішінде жартысы қасқыр, қалғаны жаңағы шебері. Соларды атуға рұқсат берген. Сондықтан қазір бұл мәселемен барлық жерде біздің өңірлерде түгелдей айланысып жатыр. Әрине, мына фермерлердің еңбегіне қарай бұл өкінішті. Бұны енді бұл мәселені біз сол тиесілі сол қасқыр шапқан кезде емес, сол алдын ала алуымыз керек еді бұл мәселелерді. Иә, дуалдарын биік қоя ма, қорғауларын бір күшейте ме, иә? Рас қой. Сонан кейін енді бұл жерде айтатын тағы да әңгіме мына малшылардың көбінде жасыратын жоқ, аңшы мылтықтары жоқ. О да бір жаңағы бір кемшілік. Ал енді өнен кейін екінші мәселе, олар бұрындары енді ол малшылардың бәрінде болды ғой енді аңшы мылтығы. Анау 16-шы мылтық дейді. Ал енді кейін кездерде мына тәртіпке байланысты ол малшылардың бәрінен жаңағы кейбіреулері заңдастырылған, тіркеуден өткен, біреу тіркеуден өтпеген, соған оның бәрін жиналып алған. Ал енді дегенмен де қазір соңғы уақытта қазір рұқсат беріп жатыр. Тиісті жаңағы мынау ішкі істер органдарына уақытылы жаңағы арызын беріп, аңшының жаңағы мылтығын ұстауға тіркеуден өтетін болатын болса, ол фермерлерге толық мүмкіншілік бар. Жаңағы бірақ қасқырды атуға рұқсат жоқ қой, ол қасқыр. Енді қасқырды атуға рұқсат болғанмен енді ол малшының қорасына шауып түсіп жататын болса, ол алдын ала құжаттарын дайындайтын болатын болса, сонан кейін мынау біздегі инспекция бар. Мынау орманды қорғау және жануарларды қорғау инспекциясы бар. Олармен тығыз байланыста жасап, алдын ала қамдану керек те енді. Ол ақыры малшы болғаннан кейін, фермер болғаннан кейін, ол енді малдан енді жасырасын жоқ көп. Олар үміт күтіп отыр ғой, жанұясын асырайды. Нақты айтып кетсеңіз, осы малға қасқыр шапқан тек бүгін емес қой, бұған дейін де болды. Бұл жалпы індеттен де қырылып жатыр, малдардың үсіктен де өліп жататын кездер бар. Нақты қандай кеңес берер едіңіз? Енді мен былай кеңес берер едім. Бұл мәселемен енді түбегейлі күресу керек, рас. Енді бұның әр нәрсенің өзі бір төңірегінде, заңның төңірегінде аясында жұмыс жасау керек. Өйткені ол қасқырдың бәрін қырып тастауға болмайды ғой. Өйткені ол жануарларда жаңағы біздің кітапқа кірген. Сондықтан мынау біздің республикалық деңгейдегі комитет бар, жаңағы экология министрлігіне қарайтын. Сол кісілердің жаңа берген жаңа әр регионға, әр облыстарға берген тапсырмалары бар. Мәселен, жаңағы Жамбыл облысын айтып отырмыз ғой, 800 бас берілді деп. Соғыса әр облыстарға берілген, соның аясында алдын ала жаңағы ықтияттап жұмыс жүргізу керек. Бұл бір. Оның кейін екінші жағдай, бізде енді жаңа сіздің сұрағыңызға байланысты жауап беруге болады.
Бұл мәселе сақтандыру деп атсыз ғой енді, менің түсінігім бойынша. Ол енді мынау малды сақтандыру мәселесі жөнінен бүгінгі күнде енді бізде тиянақты заң жоқ енді. Енді Жүгіли Молдақұлұлы, енді эфир уақыты шектеулі. Қысқада нұсқа қорытындылай кетсек, шаруалар өз дуалдарын бекітіп, мықтап қорғанса дұрыс болады. Мылтық болса, ол да жақсы өз малдарын қорғау үшін. Сол себепті біз эфирімізді аяқтауға мәжбүрміз. Эфирге келген үшін алғыс айтамыз. Рахмет.